Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы эссе және дайындау реті. Сәйкес қарастырылатын сұрақтарымыз. Эссе құрылымы және оған қойылатын талаптар. Эссенің дайындау қадамдары және рәсімделу. Ең алдымен эссе дегеніміз не? Соған тоқталайық. Эссе дегеніміз философиялық, әдеби, тарихи, публицистикалық, әлеуметтанулық, саяси, және тағы да басқа саладағы ғылыми емес автордың жеке көзқарасын білдіретін прозалық мәтін. Яғни бұл жерде көңіл аударатын затымыз эссені жазып отқан адамның негізгі көзқарасы қалыптасу керек. Жанр ретінде енгізген Мишель Матен 1580 жылы ал эссе сөзін бірінші рет қолданып, осы жанрда Фрэнсис Бэкон 1597 жылы кітаптарын жазып шығарды. Эссе бір нәрсенің әсерінен болатын, толғаныстан туған шағын әдеби жанр. Көптеген басты жоғары оқу орындарында осы эссені үзінді бақылау әдісі ретінде қолданылады. Эссе жазу үшін тақырып болу керек, өз пікірің болу керек, пікіріңе дәлел сөз болу керек, басқа пікірлер болса салыстыру керек, және қорытынды ой болу керек. Егер эссені субъективті қарайтын болсақ, ол авторды жан-жақты ашуға, танытуға болады. Объективті қарайтын болсақ, белгілі бір тақырып бойынша автордың көзқарасын ашу, таныту. Сонымен қатар эссенің өзінің түрлері бар. Каталас немесе талқылау, қойылым немесе бір жақты аргумент, сыни талдау, салыстыру және қарсы қою, шоу түрінде. Енді эссе қалай жазылады деген сұрақтарға тоқталатын болсақ, тақырыптың таңдалуы, эссені қалай бастауға болады деген сұрақ, эссеге қалай жоспар құруға болады және эссе құрылымы қалай анықталады деген. Эссенің негізгі жазылу мақсаты бұл белгілі мәселе бойынша өз пікірін айту және дәлелдеу. Сұрақ бойынша өзінің түсінігін ойын айту, оқырманды ақпараттандыру, мәселені талқылау мен шындықты табуға тырысу. Сонымен қатар өз көңіл күйіңді білдіру, оқырман көңілін аудару, эмоция туғызу және іс-әрекетке түрткі болу. Енді эссе қалай басталады дегенге, эссені жазуды бастамас бұрын идеяны тұжырымдап, мақсатты анықтап, жұмыс жасау үшін ақпараттық көздерін табу болу керек. Бұдан кейін еркін жазу әдісін қолдану керек. Кіріспе бөлімге тоқтап қалмай, негізгі бөлімді тұжырымдап барып, содан кейін алғы сөзді жазуға болады. Эссенің кең тараған түрінің бірі бұл сұрақтан бастап оған жауап жазу. Құрылымды тұрғызатын болсақ, кіріспе бөлім, тақырыпқа қатысты түсінік беру, сөйлемі, ой өрнегі, тезис, негізгі бөлім, тезиске қатысты пікір, пікірді талқылау, ойды дәйектеу, дәлелдеу жинақтау аргументтері және қорытынды. Мұнда жаңағы ойлар түйіні, эссені қорытындылайтын ой тұжырымы. Сонымен алдарыңызда сонымен қатар эссе құрылымындағы ескерілетін негізгі ұғымдар тезис, тезиске қатысты пікір, пікірге қатысты аргумент, ой тұжырымдарының анықтамаларын беріп отырмын. Сонымен қатар эссенің негізгі белгілері, мәселені қамтитын және оқырманның ойлауына ықпал ететін белгілі бір қысқа тақырыптың болуы, субъективті авторлық ұстаным,
сөйлөө стилинде жазылады. Мәселеге талдау жасау. Салыстырма түрде қысқа болған үшін құрылысы еркін болады. Және көзқарасты жеткізу логикасы. Яғни автордың белгілі ойын жеткізу негізгі ұстаным болып табылады. Сонымен қатар мына алдарыңызға эссе жазу барысында қатаң сақталатын тиісті талаптарды беріп отырмын. Тізімін. Сонымен қатар эссе жазуда жиі кездесетін қателіктерге тоқталып отырмыз. Эссенің жазылу құрымы, яғни кіріспеде не қарастыру керек, негізгі бөлімді не қарастыру керек, және қорытындыда не қарастыру керек, сол сұрақтар алдарыңызда ашылды. Сонымен қатар эссені анық түсіну үшін бұны шығармамен салыстырып қарауға болады. Яғни эсседе автор жеке ойын білдіруге, оны дәлелдеуге тырысады. Жоспар құру міндетті емес. Тақырыптары әртүрлі болады. Мақсаты білім алушының сыни ойлау қабілетін дамыту. Ал шығармада жеке ойын білдірмеуге тырысады. Көркем тілмен жазылады. Жоспар болуға тиіс. Енді осы эссе тақырыбы бойынша мына алдарыңда үш топқа үш тақырып беріп отырмын. Осы үш тақырып туралы эссе түрінде өз пікірлеріңді, өз көзқарастарыңды эссе түрінде жазып шығу осы аптаның өзіндік жұмысы болып табылады. Дәріс аяқталды.